Сәлем достар, сіздермен бірге қазақ тілі медиа жобасы. Дархан даласында көңілі қазақ елі өзге ұлт өкілдерін өз бауырына басып келеді. Бүгінде бір шаңырақ астында түрлі ұлт пен ұлыстың өкілдері бірлік пен татулықты ту етіп, ауызбіршілікте өмір сүріп келеді. Оның үстіне соңғы жылдары өзге ұлт өкілдері тарапынан қазақ тілін меңгеруге деген қызығушылықтары артып келеді. Қазақ тілін меңгеру арқылы олар қазақтың салт дәстүрімен, әдет ғұрыптарымен жақын таныса түсуде. Және бүгінгі шығарылымымыздың қонағы қазақ тілін өз тіліндей меңгерген Орхан Насибов. Бүгінде Орхан түрік және ағылшын тілінің мұғалімі болып қызмет етеді екен. Орхан, қош келдің студиямызға. Танысқаныма қуаныштымын. Алдымен өзің туралы айтып кетсең. Қош көрдік, сәлеметсіз бе, құрметті достар. Есімім Орхан болады. Мен 15 жылдан бері түрік тілі мұғалімі болып келе жатырмын. 5 жылдан астам ағылшын тілі мұғалімі болып келе жатырмын. Еркін түрде 4 тілде сөйлей аламын. 4 тілде? 4 тілінде, иә. Қазақ тілі, қазақ, орыс, түрік, Әзірбайжан және ағылшын. Және ағылшын тілде. Керемет. 5 тілі ғой онда? 5 тіл. Полиглот деуге әбден болады ғой. Иә, негізі полиглот 6 тіл. Енді алдағы уақытым алдыма қойған мақсаттарым бірі сол араб тілін меңгеру. Яғни кезекте араб тілі. Араб және содан кейін қытай тілі. Қытай тілі. Бір-бірлеріне жақын тіл емес, бір-бірлерінен алшақ, түрлі бағыттағы тілдер екен. Қиын емес пе тілді меңгеру? Жалпы тілді меңгеруге деген қызығушылық қашан басталды? Тілге деген қызығушылық мен бала кезімнен бастап қызығушылық бастады. Мен қызығушылық оятқан мұғалімдерім, оларға рахмет. Олар арқылы тіл байлығына болған қызығушылығым артып тұр. Сол енді мектеп кезінде де түрлі тіл сайыстарына қатысып жүрдім. Студенттік кезде де қатысып белгілі бір дәрежеге жетіп алып, және де енді негізі тіл деген ол өмір, ол деген болашақ, ол деген өзін түсіндіру, өзін айтылу. Яғни сен айтуын арқылы сен басқалар түсінеді, өзіңді жеткізу. Сол үшін қай жерде болса да тілді білу және өзіңді дұрыс түсіндіру, ол тілге болған қызығушылыққа байланысты. Жалпы өзің туралы тағы толығырақ білгіміз келеді. Қай жақтың тумасысың, қай жақта білім алдың, қай мамандық бойынша дегендей? Негізі мен нағыз көшпенді деп айта аламын өзімді. Себебі мен Әзірбайжанда тудым. Сосын мен балалық кезінде 8 жасымда Оралға көшіп келдік. Сол 8 жасымнан бастап Оралда өмір сүріп жатырмын. Мектепті Оралда бітірдім. Мен бастап 23-ші мектепте оқыдым. Сол 23-ші мектепті бітірдім. 23-ші мектептегі бүкіл ұстаздарыма рахмет. Мен қазақ тіліне болған қызығушылығым сол ұстаздардың арқасында осы күнге дейін олармен кездесіп тұрамын. Оларға көп рахмет, сіздердің арқаңызда. Сосын колледж мұғалімдері, колледжде де сондай қызық. Яғни филология мамандық бойынша тәмамдадың ба? Білім алдың ба әлде? Жоқ, басқа мамандық бойынша. Колледжде мен құрылыс мамандығы бойынша оқыдым. Сосын шет тіл мамандығына оқуға түстім, филология бөліміне. Шет тілі, 2 шет тіл мамандығына. Құрылысшы, филологпын дейсің ғой? Құрылысшы, филолог, қоғам қайраткері, солай әді болады. Қоғам белсендісі деп айтып кеттің. Қай салада қазір жұмыстанып келесің? Қазір мен көбінесе адам құқықтары саласында. Құқық саласында мен ойымша әрбір адам өз құқығын білу керек, өзінің
құқығын білсең басқа адамның құқығын бұзбайсың, яғни сол маған өте қызық болғасын, сол жағында сол салада өзімді дамытуға тырысып жатырмын. Яғни қорғаушы? Солай деп айтуға болады. Әзірше мен сол саланы толық меңгеріп жатып жатырмын. Яғни түрлі курстарға қатысып өзімді дамытып жатырмын. Енді алдағы уақытта бұйырса. Жақсы. Бүгінде халықтың құқықтық сауаттылығы қай деңгейде, қандай деңгейде деп ойлайсың? Көбі кісі ойлап жатыр, құқығын біліп жатырмын, менің құқығым осы. Бір мысал келтірейін, дүкенге барады, сіз маған қызмет ету міндеттісіңіз, бірақ ешқашан ұмытпау керек, біздің құқығымыз басқа кісінің құқығының шекарасымен шектеулі. Яғни өз құқығын білем деп, бірақ өзгенің құқығын бұзып алмау керек. Басқа кісінің құқығын білу керек. Яғни сол жерде дұрыс па, дұрыс емес па. Сондай келіспеушілік көп біздің арамызда. Сол үшін құқық деген өте щепетильный, очень грань тонкая. Сол білу керек. Сол үшін енді білем деп айта алмаймын, яғни себебі ол ситуацияға қарау керек, сол кезге қарау керек. Сол үшін мүмкін білем деп жатырмын, бірақ ана жерде шынымен де сенің құқығың бұзылды ма, или менің құқығым бұзылды ма деп соны қарастыру керек. Нақты ситуацияда талдауға болады. Енді ағылшын және түрік тілінің мұғалімімін дедің. Ол жеке бір орталықтарда сабақ бересің бе, әлде қалай ұйымдастырасың сабақтарыңды? Түрік тіліне алсақ, түрік тілін мен өзімнің бағдарламам бойынша, өзімнің жеке авторлық бағдарламам бойынша мен өзім онлайн сабақ беріп жатырмын. Мен бағдарламам бойынша адамдардың талабына сай мен жұмыстанып жатырмын. Адамдардың талабы қандай? Көбінесе адамдар келеді оқуға түсу үшін, Түркияға оқуға түсу үшін. Білесіз, Түркияға оқу қазір қолжетімді. Сол арқылы жұмыстанамыз. Біріншіден оқуға түсу үшін сол елде емтихан тапсыру керек. Қазір Түркияда заң бойынша, жаңа шыққан заң бойынша, кім әрбір адам оқуға түсейін десе, міндетті түрде жалпы ең төмен бастауыш деңгейде тілді білу керек. Себебі ол жалғыз оқымайды ғой. Ол өмір сүреді, дүкенге барады, оның жеке талаптары бар. Сол талаптарға сай өзін ойыны жеткізу білу керек. Сол үшін ең төмен ол бастауыш деңгейде түркше білу керек. Ең болмағанда өзін түрік тілінің базалық деңгейін білу керек. Соған дайындалып жатырмын мен. Сосын енді оқуға түсуге дайындалып жатырмын. Яғни түскенде төмәр деген емтихан бар, халықаралық түрік тілі білу емтиханы. Осындағы IELTS, TOEFL секілді ғой. Дәл өзі. Соған дайындап балдарды, сол арқылы балдар түсіп жатыр. Қазір мен шүкір көп оқушым қазір Түркияда оқу алуда. Кейбіреулері де оқып оқуын бітіріп, Түркияда өзіне жеке кәсіп ашып, сол жұмыс істеп жатыр. Сосын екінші бір талап ол өзім үшін. Яғни қыдыруға барамын, тілге болған қызығушылығым немесе жұмысқа қатысты. Олардың талабына сай кішкене ерекшелік бар. Мысалы, оқуға түсейін деушілерге енді грамматика жағынан көп білу керек. Басымдық бересің. Соған басымдық беремін. Ал өзім үшін бұл жеке себептер бойынша оқиын дейтін кісілерге оларға ауызекі сөйлеу. Жай, жеңіл тілмен. Тағы да бір сала ол жұмысқа. Қазір білесіз, біздің енді Қазақстаннан, Қырғызстаннан, түркі тілдес елдерден Түркияға жұмысқа бару оңай болу, енді Түркия елі оңайлатып жүр. Яғни барып
жұмысқа кіру, жұмыс істеу, мерзімдік жұмыста болса сонда жұмыс жасау оңай. Сол үшін соған енді жұмысқа керек, салаға керек қатысты оларға еркін бағдарламамен сондай дайындау мүмкін. Енді жалпы түрік тілінен осылай. Ағылшын тілінен енді көбінесе мектепте жұмыс істеп жатырмын. Яғни қазір енді мектеп демалыста болғасын, енді алдағы уақытта, болашақта мектепте сабақ беруге жалғастырамын бұйырса. Яғни сол балдармен көбінесе, яғни мен бастауыш сынып емес, көбінесе ол орта мектептегі 5, 6, 7 деген соларда. Жалпы тілді меңгеруге деген, ағылшын болсын, түрік болсын, жалпы халықтың тілді меңгеруге деген құлшынысы қандай, қызығушылығы қандай, сұраныс қандай? Енді сұраныс талапқа сай. Яғни мен мектепте оқушыларыма қарай айта аламын, егер ол шынымен де оқушы маңызын білсе, үйінде сол тілін білуінің маңыздылығын, керектілігін түсіндірсе, ол оқушы дамытады өзін, яғни тілді үйреніп жатыр, тілді үйренуге тырысып жатыр. Білесіз, ол мектеп дейтін, ол көбінесе мектептің мен басты мақсаты жол көрсету, бағыт беру болды. Ары қарай ол оқушының өзін. Сол үшін біздер көбінесе мұғалімдер қарсылатын мәселе, ол ата-аналар бізді кінәлайды, ол білім бермейді, білімсіз деп. Мына жерде кішкене мен келіспеймін. Біздің мақсатымыз ол бағыт көрсету, жол көрсету. Яғни біздер оларға тек ереже арқылы, мысалы, немесе мысал арқылы көрсетеміз, ары қарай соны дамыту, алға бару дейтін баланың өзіне қатысты. Және де бала мен ата-ананың жұмысына қатысты. Көп ата-ана қазір мектепте жібердім, болды, мен жібердім, барып оқы, сол мұғалімін оқытуы тиіс. Иә, біз білімді беру керекпіз, бірақ біздің жол көрсетеміз. Қателескенде сол қателікті түзейміз, дұрыс жолға көрсетеміз. Баланың өзі ізденуі керек. Ізденуі керек баланың өзі, иә. Яғни сол бағытта қарағанда ізденген, көрген, яғни мектептегі әдістемеден бөлек басқа әдістемелер арқылы өзіні дамытқан балдардың деңгейі, білімі жоғары, және олар белгілі бір нәтижеге жетеді. Ал бұлай жалпылама халықта елдің ішінде шет тілге деген қызығушылық артуда, адамдар түсініп жатыр. Яғни тіл арқылы мен өзімді дамыта аламын, мен белгілі бір жетістікке, жоғары деңгейге жете аламын дейді. Сол үшін қазір бәрі қолы жетімді. Яғни шетелге шығайын десең, шыға аласың, бір билет алып шыға аласың. Бірақ шыққанда сен барған жерінде сол елдің тілін ең кем болмаса ағылшын тілінде өзін түсіндіре аласың, түсіндіруің керек. Себебі енді шетелдесің. Сол үшін солай адамдар көріп, дамып, түсініп жатыр. Яғни тіл керек, не болса да тіл. Бұрын заманда, яғни біздің әке-шешелеріміз, ата-аналарымыз солар кезінде, енді Совет одағы кезінде орыс тілімен жеткілікті болған. Қазір орыс тілі жетпейді. Орыс тілімен тек біздің көрші елдерге шыға аласың, болды. ТМД елдеріне. ТМД. Ал мысалы үшін біздер қазір Түркияға барғымыз келеді, Францияға барғымыз келеді. Ең кем Дубай болсын, Мальдива болсын, қай жерге барсаң ағылшын тілі керек. Тіл болмаса онда кішкене қиналып жүресің. Иә, дұрыс айтасың. Енді Орхан, өзінің жұмыс барысында өзге елдерге барған боларсың, өзге елдің білім жүйесімен де танысқан боларсың. Қалай ойлайсың, біздің елдегі білім жүйесіне не жетіспейді? Біздің елде білім жүйесіне не жетпейді? Бізде қазір бәрі қолы жетімді. Бірақ үйде, яғни балдар үйге барғанда, немесе
балдардың жеке жұмыстануы кішкене азайып келе жатыр. Яғни алдына мақсат қойды ма, сол мақсат басында иә істеймін, жасаймын. Жалғыз балдар емес, мен өзім маған келген оқушыларымда да сондай байқап тұрмын. Маған келген оқушылар ең төмен жас ол 16-17 жасынан бастап маған оқушылар келе жатыр. Сол 16-17-ден бастап ары қарай зейнетке шыққан адамдар да келе жатыр түрік тілі үйренуге. Сол басында қызық, оқимын, жанып тұрады, ол прям қызығы мол. Бірақ бір ай өтті, 2 ай өтті, байқап тұрмын, олар уже ондай жанмайды. Сұрасам неге нәтиже көрмеймін дейді көбінесе, немесе білмейді, ондай мен басқаша күткенмін. Себебі мен түсіндіріп жатырмын, енді мен сізге маған сабаққа қатысты бүгін, яғни сабақтың бағытына қатысты, тақырыбына қатысты бүкіл сөздерді, керек сөздерді, тақырыптар беріп жатырмын. Бірақ үйде сіз жұмыстан жатсыз ба? Қолым тимейді, жұмыс бар, оқу дейтін солай. Енді олай болса, енді сіз өзіңіз қосымша жұмыстанмасаңыз, нәтижеге болай болып тұр ғой. Мына жерде уже сіз маған ондай енді уақыт жетпейді деп айттыңыз, кішкене дұрыс болмай тұр. Себебі сіз өзіңіз де соны бір кішкене сәл көп жұмыстану керексіз. Яғни орташа бір адам шет тілі үйренейін десе, әрбір шет тіл болсын, ағылшын болсын, орыс, түрік, неміс, қай тіл болса да күніне ең кемі 15-20 минут бөлсе, қысқа бір мерзімде, бір ай, 2 айдың ішінде ол ең төмен бастауыш деңгейде өзінің ойын кішкене жеткізе алады. Жеткізе алмаса да ол түсіне алады. Тіл дейтін ол жан-жақты жұмыстанғанда жақсы нәтиже береді. Яғни жан-жақты дегенде сол тілде сөйлеу, тілдің айтылымын есту, мысалы үшін әндер, кино қарау, жазу, оқу. Бізде ағылшын тілін мысалы үшін қолға алсақ, бәрі де бар. Интернет арқылы кинолар іздей аламыз. Енді әндерді айтпай қояйық. Тіл білмейтін, тілге қызығу болмайтын адамдар ән тыңдап жатыр ағылшын тілінде. Сосын сөйлеу деген, сол жерде кішкене келісіп тұрам. Қиындау, оған дейтін орта керек. Бірақ бірнеше спикинг клаб тоже бар ғой. Спикинг клаб, бірақ енді біздің қалада ізденетін адам табады. Ізденмейтін адам ол сілтеу табады. Бірақ біздің Оралда да спикинг клабтар толып тұр. Сосын оқу дейтін әрбір кітапханаға барғанда ең кемі 1-2 кітап ағылшын тілінде таба аласыз. Енді кітапхана дейміз, ал бәрі қолжетімді телефонда болсын. Мен ешқашан ұмытпаймын, бір досым, мен мектеп кезінде оқығанда ол институт студенті болды. Соның телефонына қарасам, ол телефоны бәрі ағылшын тілінде. Бізде телефон қарасақ, тілдер орыс тілі немесе қазақ тілі. Мен де сондай лайфхак естігем. Ағылшын тілін үйренгің келсе, барлық интерфейсті, телефондағы барлық жаңағы мәзірдің барлығын сол тілге аудару керек деген. Сондай кішкене шағын қадамдармен үлкен нәтижеге жете алады. Оқу дейтін. Енді қалған жазу дейтін, ол да қазір қолжетімді. Facebook, Instagram болсын, әлемде қолданады. Бұрын не болған? Twitter болды, қазір X әлеуметтік желісі. Соған кіріп, любой адаммен әлемнің жан-жақты қай елден десең, сол елден таба алып, жайлап бастап, ол ең кемі солай. Негізі сол жерлерде тіл үйрену бағытында да адамдар бар. Тіл үйрену бағытында топтар бар. Сол топтарға тіркеліп қарау болады.
яғни адамдар өзінің ойын жазады, қосылады, бір конференциялар болсын, нелер болсын. Яғни тіл үйренейін десең, бәрі қолжетімді, бәрі жасалған. Тек оған дейтін сәл тағы ынта жұмыстар, керек, ынта иә. керек. Сол мен айтқаным, бізде жетпейтін сол ынта. Ең басты сол ынта. Бірақ енді мен салыстырғанда мен мектеп кезіндегі және қазіргі кезде балдар қазір бізден алда, біздің алдымызда. Біздер енді түсіндім, яғни сол кезде мысалы кішкене шектеулі болған, интернет болмаған, яғни бірақ сонымен де адамдар меңгерген, алға жеткен, яғни бірдеме үйренген. Ал қазірді балалар енді интернеттің көмегімен түсіндім, ол жақсы, бірақ енді ынтамен де олар алда. Сол қуанатады. Сол үшін енді барлық мүмкіншілікті шынымен де пайдалану керек, егер тіл үйрену дейсің. Орхан, енді өзге тілдің бәрін білу, өз тіліңді құрметте деген ұстанымды ұстаған жан екенсің, және 8 қырлы бір сырлы деген мақалда өзіңе жарасады екен. Жалпы енді тіл меңгерудегі тағы қандай лайфхактармен бөлісе аласың? Қандай кеңес берер едің? Біріншіден кітап оқу. Кітап оқу және де оқыған, түсінген ойларını жазу. Немесе айту. Айту, иә, бірақ айту деген қазір бізде дамып жатыр, кітап оқу дәстүрі. Біздер енді мен өзім достар арқылы былай шағын топтарға, кітап оқу топтарына қатысып жүрдім. Сондай топтар арқылы адам дамиды. Яғни мен кітапты оқыдым, мына жерде былай түсіндім, ал сол жерді басқа бір адам басқаша түсінді. Солай арқылы енді өзін, және сол жерде, яғни сол тілде сөйлескенде тіл дамиды. Солай мен шынымен де қазақ тілінің әдебиетінің солай арқылы қалай, яғни кітапты оқып, сол кітапты талқылау қаншалықты көмектескенін мен өзім үйреніп алдым. Қазақ тілінің әдебиетінен қандай көрнекті өкілдерін айта аласың, өзіңе ұнайтын? Хамза Есенжановтың Ақжайық керемет. Абай жолы енді бәріміз білеміз ғой. Бәріміз білеміз деймін, бірақ енді білмеген кісілерді көрдім, оқымаған кісілерді көрдім. Әрбір қазаққа оқу керек. Жалғыз қазақ емес, әрбір адамға, әрбір қазақстандыққа оқу білу керек. Ол әлем деңгейде бір шығарма. Яғни әлемдік біз қай балаға сұрасаң, Христиан Андерсон нелерін біледі, Толстойды біледі, Шекспирді біледі, бәріміз білеміз ғой енді. Бірақ солармен бір деңгей, мен айта аламын, олардан да жоғары. Сол Абай жолы мысалы үшін өте керемет. Абай жолы, сосын қан мен тер, мен прям жабысып оқып, әрбір сөзді прям жеген сияқты, кітапты былай жұтқан сияқты оқып, маған өте әсер еткен шығармалар осы. Керемет. Яғни осы шығармаларды оқу арқылы қазақ тілін білу деңгейіңді де көтердің. Содан кейін тағы да бір заманауи кітаптар, мен бұрын бір тіс емханасында жұмыс істедім. Сол емхананың жұмысшылары, біздер бастығымыз біздің Бейсенбайұлыға алғысым шексіз. Оның бастауымен біздер кітап оқу, яғни ұжымдық кітап оқу әдеті бар еді, қалыптасты. Біз ай сайын бір кітапты алып, сол бәріміз бір кітапты оқып, және сол кітапты талқылап жүрдік. Соның ішінде біздер, мен жеке өзім оқыған кітабым Сен деген кітап. Сен? Сен. Авторы?
авторын қазір есіме түспейді, бірақ кітаптың атын ешқашан ұмытпаймын. Сен деген кітап. Сол кітаптарды оқығанда ешқашан ұмытпаймын. Мен оқимын да, сол біздің ұжым, сол кездегі ұжымдағы балдар маған кішкене былай ренжумен қарап жүрді. Себебі мен түсінбеген сөздің алтын тастасам, немесе үстіне бір белгілеп, кітабын бетінің астында бос орын бар ғой. Сол бос орынға өз тіліме сөздерді аударып жазам. Мысалы үшін білмейтін сөзін маған. Солай болса, мен үйдегі қазір кітаптардың көбін ашсам, жазылып тұр. Маған сол үшін сол ұжымдық бауырым, неге сен сөйтіп жатсың, кітапты бұзып жатсың деп айтып айқалап жүрді. Мен айтамын, енді мен сөзін білмеймін. Бұл менің тілді меңгеру әдісім. Жеке әдісім деп айтқан боларсыз. Сол, не болса да ең кемі, міне осылай жолдармен тілді меңгересіз. Маған сол қазақ тілін меңгеруге ол өте көмектесті. Сол үшін Бисимбаевич, рахмет. Ұжым, давайте алға шақырып тұрыңдар. Сол өз тілімізде, ең басты өз тілімізде. Сосын мен өзім кездескен бір адам бар өмірінде, ешқашан, әрбір адам ол бір сабақ. Сол адамнан өзіме бір сабақ алдым. Ол 2 кітапты немесе 3 кітапты бір мәртеде оқып жатыр. Параллельно. Мысалы, таңертең тұрады, аптасын емес, күніне 3 кітап оқиды да. Таңертең тұрады, 1 кітапты оқиды. Ол кітап оқуға күнде сол таңертең жарты сағат, 1 сағат бөледі, обедте түскі асты ішеді, сол жарты сағат, шамамен 1 сағат уақыт бар ма, сол кезде кітап оқиды. Ол 2-ші кітап оқиды. Түнімен ұйықтар алдында жұмыстан келіп, кішкене тағы жарты сағат, 1 сағат бөліп, 3-ші кітап оқиды. Содан кейін сол оқыған, түсінген нәтижелерін, ойларını блокнотқа жазады. Мен сондай мұндай әдіс, ол көп ұзатпай нәтиже беретін сөзсіз. Мен солай таңғалдым да, қалай енді мен өзім бір кітапқа кірсем, менің қасында ешкім болмау керек. Басында солай болды, біреу мені тартады, Орхан, анауын істе, мынаны алып кел, біреу звондайды деген сондай ой кетеді. Бірақ сондай әдістерді меңгергеннен кейін, өзіме енгізгеннен кейін, мен солай болу жақсы нәтиже береді екенін үйреніп алдым. Сол үшін енді адамдар өзіне тіл бағытында, мысалы, таңертең қазақша кітап оқыса, түсте орысша, кешкі бір ағылшынша, ондай қиын тілмен жазылған кітаптар емес, жай ғана жай тілмен, мысалы, қазақ тілінде мысалы әдеби бір кітап болса, орысша тағы бір енді тілді дамытамын десе әдеби кітап болса, ағылшынша тіл дамытамын десе тағы бір әдеби болса, және соны кітаптарды, мысалы үшін бір кітап әдеби бағытта болса, бір кітап психология, жеке меңгеру бағытында болса, араластырғанда әдебиет жағынан, тіл байлығы жағынан дамып жатыр, жеке жағынан дамып жатыр. Енді уақыт пен энергия тапшы заманда кітап оқуға осыншама уақыт бөлу, осындай әдісті қолданған адамға бәрекелді. Орхан, сөзіміздің соңында енді желі қолданушыларына, біздің көрермендерге айтар үндеуің бар ма, бәлкім? Қаншалықты өмір сүреміз, соншама тілді меңгеруге мүмкіншілік бар. Ешқашан сілте таппаңыз, мүмкіншілік табыңыз. Сілтеу іздемеңіз, мүмкіншілік іздеңіз. Біздер көбіміз телефонға кіріп кеттік. Инстаграм, WhatsApp, тағы бірдеме, бірақ солардың бәрі уақыт алатын. Мен жеке өзім мойындаймын. Бір кірсем Инстаграмға кіріп кетесің. Уақыттың қалай өткенін білмей қаласың. Мен бір керемет кинодан бір репликаны айтайын. Сол кинодағы актер айтып жатыр. Сағат пен телефон заманауи кісен деп айтайық. Телефон неге? Біздер кіреміз де телефонға, болды. Телефонды біз көбінесе керек зат үшін қолданмаймыз.
қазір телефонда и кино қараймыз, и жұмыс жасаймыз, и демаламыз деп ойлаймыз. Мысалы үшін күн кішкене қиын болды, кішкене басым яғни қатты қиналып жүрмін, басым ауырып тұр, телефонға кіріп бірдеме бар ма деп біз байқамай өзімізге одан зиян көп келеді. скроллинг деуші ме еді? Көз кетеді, ұйқы кетеді, бас кетеді, бәрі кетеді. Яғни таңертең тұрып жұмысқа барайын десең, тағы да бір әлсіз жүрмін. Себебі телефонға көп телефон кетті. Ал сағат дейтін, мен сағат осы уақытта жетпей қалдым. Яғни сағатты да уақытты да дұрыс қолдана алмай жүрміз. Жоспар алмай жүрміз. Сол үшін ол біздің заманауи кісен. Яғни бәрін жоспарлап, тайм менеджмент қосып, сол тайм менеджмент жұмыстан үйрену керек. Қиын, мойындаймын. Бір күнде, бір айда ол болатын нәрсе емес. Бірақ жұмыстанғанда болады. Сол тайм менеджмент ішіне ана мен айтқандай кітап оқудың кірістіргеннен кейін адам өзінде сезінеді, дамуды сезінеді. Яғни дамығанның тағы бір мәрте жоғары көтерілгенін сезеді. Алға ілгерілеушілікті. Рахмет көп Орхан, бүгінгі сұхбатыңа рахмет, айтқан әңгімеңе, кеңестеріңе, лайфхактармен бөліскеніңе көп рахмет айтамыз. Сізге де көп рахмет шақырғаныңызға, уақыт бөлгеніңізге. Бүкіл көрермендерге, бәріңізге тек жақсылық тілеймін. Алдағы қойған мақсаттарыңызға жетуіңізді тілеймін. Бүгінгі шығарылымымызды өзге тілдің бәрін бір, өз тіліңді құрметте деген сөзбен аяқтағым келіп отыр. Келесі шығарылымда жүздескенше.